Арма телекөрермен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда тоқтар ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптар жайында. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов азаматтарды онлайн қабылдады. Бұл жолы аймақ басшысына үш солтүстік қазақстандық базынасымен өтінішін жеткізді. Петропавлда газ баллоны жарылған көпқабатты үйге тұрғындардың бір бөлігі сенбі күні оралады. Ғимаратта қалпына келтіру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Облыста есірткі саудасымен айналысқан 6 интернет дүкен жабылды. Тұлғаларға ауыл шаруашылығы жерлерін сатуға жалға беруге заң жүзінде біржола тыйым салуды тапсырды. Қасым Жомарт Тоқаев бұл шешімін ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 5-ші отырысында жариялады. Көп ұзамай тиісті заң жобасы әзірленеді. Жиында жер реформасынан бөлек білім беру, тұрғын үй құрылысы, адам құқығын қорғау мәселелері бойынша ұсыныстар айтылды. Қазақ үшін жер мәселесі қашанда маңызды. Оның төңірегінде туындаған даудың да салмағы ауыр. Мемлекет басшысы Қазақтың жері шетелдіктерге сатылмайды деп талай мәрте айтты. Дегенмен қауесет азаймады. Сондықтан президент өзге азаматтарына ауыл шаруашылығы жерлерін жалға беруге де, сатуға да тыйым салуға пәрмен беріп отыр. Тиісті заң жобасы шұғыл түрде әзірленіп, жерге қатысты әр шешім халыққа жариялануы басты міндет. Бір айдың ішінде жер реформасы жөніндегі комиссияны құрып, 25 наурызда жұмысқа кірісуді тапсырамын. Комиссияның құрамына аграрлық сектордың беделді өкілдерінің және жер мәселесін жетік білетін сарапшыларды қосу керек. Үкіметке биылғы тамыз айының соңына дейін жер реформасының негізгі мәселелері бойынша ортақ мәміле арқылы түбегейлі байлам жасауды тапсырамын. Тағы бір басты мәселе баспана. Биыл тұрғын үй құрылысы 11% артқан, алайда жаңа нысандардың жартысына жуығы 3 мегаполиске тиесілі, яғни өңірлердегі ахуал мәз емес. Қол жетімді баспанаға қол жеткізу қиындап барады. Зейнетақының бір бөлігін осы мәселені шешу үшін пайдалануға мүмкіндік беріліп еді, нарықта баға шарықтап кетті. Нақты экономикалық факторларға байланысты құрылыс компаниялары қазір арзан үй салуға мүдделі емес. Сол себепті қол жетімді әрі сапалы үй салуды жандандыру үшін құрылыс компанияларымен офтейк, яғни алдын ала сатып алу келісімін жасау керек. Соған сәйкес тұрғын үйлер нұрлы жер бағдарламасындағы бағамен сатып алынады. Мұндай тәсіл сынақ жобалары аясында алдын ала пысықталды. Енді мұны бүкіл ел бойынша жүзеге асырған жөн. Бұл қадам аз уақытының ішінде құны қол жетімді жаңа тұрғын үйлер салуға мүмкіндік береді. Дипломмен ауылға барған жастарды да баспанамен қамту мәселесі көтерілді. Президент жұмысшыларына үй салып берген кәсіпкердің 50% шығынын мемлекет өтеп берсе деген ұсынысын айтты. Осылайша шаңырақ көтерген жас отбасылар ауылда қалуға мүдделі болады. Жалпы ауылдық жерде үй салу баспана мәселесін ғана шешпейді. Мұндай жұмыс экономикалық белсенділікті арттыруға және тұрмыс сапасын жақсартуға септігін тигізетіні сөзсіз. Сондықтан мемлекет барынша қолдау көрсетуге тиіс. Елді мекендерде саяси белсенділікте арта түсетін түр бар. Биыл 800-ге жуық ауыл әкімінің өкілеттігі аяқталады. Демек, жаңа ережеге сәйкес ауыл басшыларын халық өзі сайлайды. Ал аудан әкімдері үшін дауыс беру 2024 жылдан бастап мүмкін болады. Сайлау туралы заңнамаға енгізілетін барлық өзгерістер мен толықтырулар пысықталды. Тиісті заң алдағы уақытта қабылданады. Содан кейін ғана кенттердің ауылдар мен ауылдық округ әкімдерінің тікелей сайлауына қажетті барлық нормативтік құқықтық негіз толығымен қалыптасады деп айта аламыз. Ауыл аймақтың әлеуетін арттыра түсу үшін Қасым Жомарт Тоқаев әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияларды толыққанды институтқа айналдыруды жөн санайды. Ал олардың жұмысын қоғам қадағалауы тиіс. Өңірлердегі тағы бір өзекті мәселе мұғалім мен дәрігер тапшылығы. Бұл мәселені шешу үшін мемлекет басшысы медициналық оқу орындарындағы стипендияны көбейтуді жүктеді. Қазірдің өзінде көптеген өңірлерде осы сала мамандарының тапшылығы ерекше байқалып отыр. Бұл өте күрделі мәселе. Оны жедел шешуіміз керек.
Білім саласы сыналған пандемия кезінде ақпараттық технологиялардың маңызы артты. Сондықтан президент қашықтан оқу әдісін одан әрі жетілдіріп, интернет тарифтер аясында отандық білім беру ресурстарын мектептерге тегін ұсыну керек деді. Ерекше күтімді қажет ететін балаларды оқыту мәселесі де сөз болды. Мамандандырылған мекемелер жоқтың қасы. Салдарынан мүгедек балалар тексеруден өту үшін де кезек күтуге мәжбүр. Қазіргі талапқа сай елімізде бір психологиялық медициналық педагогикалық комиссия 60 мың ерекше баланы қамтуы тиіс. Президент бұл межені 50 мыңға түсіруді жүктеді. Жалпы біздің орта әлі де мүгедектердің мүмкіндігін көп шектейді. Президент технология дамыған замандағы бұл ахуалды сынға алды. Қазір күтімге мұқтаж адамдардың өзіне тиесілі әлеуметтік қызметтерді пайдалануы өте қиын. Олар онсыз да белгілі нәрсені дәлдеу үшін түрлі кеңсенің табалдырығын тоздыруға мәжбүр. Цифрлық технологиялар мен автоматтандыру дәуірінде мұндайға жол беруге болмайды. Президент денсаулық сақтау, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрліктерінің ақпараттық жүйелерін біріктіріп, ортақ қор құруды тапсырды. Ал мүгедектердің қозғалысы шектелмес үшін жергілікті атқарушы органдар арнайы карта әзірлеуі тиіс. Онда медицина, білім беру сынды мүгедектер ең жиі баратын мекемелер тізімі құрылып, олардың кедергісіз жүріп тұруына жағдай жасалуы тиіс. Құқығы қорғалмай қалған тағы бір топ қатері мол кәсіптегі жұмысшылар. Бұл орайда мемлекет басшысы елімізде еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз етудің 2025 жылға дейінгі шаралар жоспарын әзірлеуді тапсырды. Ал өскелең ұрпаққа төніп тұрған басты кесел жағымсыз әдеттер. Тәуелсіз елде зиянды заттар мен құмар ойындарға тәуелділік құптарлық емес. Сол себепті заңсыз ойын бизнесмен күрес күшеймек. Балаларды және кәнігі құмарпаздарды ойынға тартқан немесе сондай жағдайға жол берген заңды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылуға тиіс. Қажет болса, оларды лицензиясынан айырамыз. Қазір осындай заңсыз қызметі үшін жеке тұлғаларға 200 айлық есепті көрсеткіш көлемінде ғана айыппұл салынады. Шетел азаматтарының ел аумағында құмар ойындарды заңсыз жүргізіп, лотерея ұйымдастыру арқылы табыс табуына тыйым салу керек. Қорғанға қорғаушылар да мұқтаж. Ұлттық кеңестің бұл отырысында президент адвокаттардың мәртебесін көтерді. Олардың құқықтарын прокурорлармен кеңестіріп, өмірінің соңына дейін лицензиясынан айыру ережесін қайта қарау ұсынылып отыр. Ал әйелдер мен балалар құқығын қорғау саласын реттеу үшін бұрындары жабылып қалған Ішкі істер министрлігіне қарасты арнайы бөлімшелер қайта ашылмақ. Қысқасы, реформалар аз емес. Біз реформаларды біреуге ұнау үшін, олардың алдында жақсы көріну үшін, не болмаса біреулерге есеп беру үшін жүргізіп отырғанын жоқ. Реформаларды ешкімге жалтақтамай, ұдайы іске асыратын боламыз. Президент бұл сөздерін әр мәселеге қатысты қауесет тарататындарға арнағандай. Айтпақшы, сапалы пікірталас орнына хайп қуатын белсенділерге ренішін білдірді. Ал отанын сатып, қос азаматтық алған мемлекеттік қызметкерлер үшін жазаны қатаңдатуды тапсырды. Өйткені жер азаматтық мәселесі тұтас ұлттың қауіпсіздігіне барып тіреледі. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Латвия Республикасы, Түркменстан және Таиланд корольдігінің қайта тағайындалған төтенше және өкілетті елшілерінен сенім грамоталарын қабылдады. Дипломаттар өз елдері мен Қазақстан арасындағы ынтымақтастықты одан әрі нығайтуға бар күш-жігерін жұмылдыратынын айтты. Мемлекет басшысы президент әкімшілігі мен үкімет тарапынан елшілердің игілікті миссиясын орындауға толық қолдау әрі көмек көрсетіледі деді. Сіздерді қызметке қайта тағайындалып, Қазақстандағы дипломатиялық миссияларыңызды ресми түрде бастауларыңызбен құттықтаймын. Мол тәжірибе мен кәсіби біліктіліктеріңіз достас халықтардың түрлі сала бойынша ынтымақтастығын нығайта түседі деген сенімдемін. Жұмыстарыңыз табысты болсын. Елбасы Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбекті қабылдады. Кездесуде Нұрсұлтан Назарбаев партияның өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір сайлауалды бағдарламасын іске асыруды тапсырды. Сондай-ақ пандемия кезінде халықты қолдауды жалғастыру керегін айтты. Бауыржан Байбек өз кезегінде партия бағдарламасы жұмыс жоспарының 24% биылғы жылы жүзеге асатынын, ал алдағы 5 жылда елге берген уәденің толығымен орындалатынын жеткізді. Негізгі мәселен 5 жылдық жоспар, жалпы осы 1,5 айдың ішінде сіздің тапсырмаңыз бойынша үкімет басшысы фракцияда есеп берді. Біздің сайлауалды бағдарламасының нәтижесінде біз жол картасын қабылдадық. Соны келісім берсеңіз, соны біз бюроға енгізіп, қадағалайтын боламыз. Енді жалпы бюджет мәселесі бар, көрсеткіштер, іс-шараларға жалпы 1700
сала бойынша бәрі 5 жылға бекілген. Сайлаудың барлығы өтті. Партия мүшелеріне рахмет, халыққа рахмет. Елдің тыныштығы үшін, алдыға қарай жылжу үшін олайды жағдай жасалып, депутаттар сайланды. Біздің партия жоспарларды жарияладық. Енді қазіргі жағдайларда соны орындау. Жоспарды 5 жылдықты біз талқылағанбыз съездің алдында. Съездің ішінде жарияланған. Ол елге белгілі. Оны мен қолдаймын. Арғарай жұмыс істеңдер. Қазақстан мен Монголия арасындағы құқықтық мәселелер бойынша екі жақты әріптестік нығаяды. Сенаторлар екі ел арасындағы азаматтық және қылмыстық істер жөніндегі өзара көмек туралы тиісті хаттаманы ратификациялау туралы заң жобасын мақұлдады. Құжат Монголиядағы Қазақстан азаматтарының мүдделерін толыққанды құқықтық қорғауды қамтамасыз етеді. Сонымен қатар хаттама екі елдің жеке және заңды тұлғаларының соттарға немесе басқа да құзыретті органдарға жүгіну тетіктерін жеңілдетеді. Айта кетейік, қазір Монголия еліміздің 129 азаматы, 39 кәсіпкер мен 6 инвестор жұмыс істеп жатыр. Сонымен қатар осы елде 127 мыңнан астам этникалық қазақтар тұрады. Осы тұста бүгін қарастырылып отырған хаттама өзекті және уақытылы деп айтуға әбден болады. Ашаршылық тақырыбын терең зерделеп, тарихты түгендеу аса маңызды. Бірақ фактілерге жүгініп, нақты тұжырым жасау үшін ғалымдар мұрағаттағы материалдарға қол жеткізе алмай отыр. Бұл мәселені сенатор Мұрат Бақтиярұлы үкіметке жолдаған депутаттық сауалында көтерді. Қазір тарихшылар көптеген мәліметтерді нақты дәйек болмағаннан кейін шамалап айтуға мәжбүр. Сенатор мұрағат материалдарына қол жеткізуді қамтамасыз ету үшін тиісті мемлекеттік органдарға ұсыныстар енгізуді сұрады. Қажет болған жағдайда олардан құпия деген белгілерді алып тастауда маңызды дейді. Ашаршылыққа қатысты көптеген құжаттар мен құнды материалдар ұлттық қауіпсіздік комитеті, прокуратура, ішкі істер министрлік архивтерінде сақтаулы. Ал оған зерттеушілердің кіруі қиын. Зерттеуші ғалымдардың Қазақстан мен шекаралас мемлекеттердің, оның ішінде Москва, Омбы, Орынбор, Томск, Уфа, Қазан, Түмен қалаларындағы архивтердегі материалдарды зерттеу жұмыстарына тиісті мүмкіндіктер жасалса. Сенатор жыл сайын 31 мамырда мемлекеттік деңгейде 1 минутта қаза тұту шарасын жүзеге асыру мүмкіндіктерін пысықтауды да сұрады. Сонымен қатар ашаршылық нәубетінің 100 жылдығы тұсында елордада аза сарайы немесе қазақ қасіретіне тағзым мемориалдық кешенін салуды ұсынды. Өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов азаматтарды онлайн қабылдады. Бұл жолы аймақ басшысына үш солтүстік қазақстандық базынасымен өтінішін жеткізді. Тұрғындары қандай мәселелерді көтерді және олары қалай шешімін таппақ? Келесі сюжетке назар аударайық. Еліміздің халқы көп оңтүстігінен азаматтарды солтүстік өңірлерге арнайы квотамен шақырып орналасуына мүмкіндік беретін жобаның қолға алынғанына бірнеше жыл болды. Еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударғандардың жол шығыны өтеледі. Үй жалға беріледі, жұмыспен қамтамасыз етіледі. Қазір бұл салада проблема жоқ емес, бар. Оның денін әлеуметтік жауапкершілігі төмен мердігерлер тудырып отыр. Мәселен, Мамлют ауданы Покровка елді мекенінде тұратын Мақпал Тоқтанаеваның 2019 жылы салынған баспанасы сыр берген. Көпбалалы ананың сөзінше үй суық, қабырға жарылып жатыр. Бұл мәселені ол онлайн қабылдауда аймақ басшысы Құмар Ақсақаловқа жеткізді. Бүгін біз атап кеңесі бойынша министрлік хабарласқан болатынбыз сіздерге. Атап кеңесі аяқ айында қойды, бірақ қазір үйде трещина болып жатыр. Үй жарылып жатыр, фундамент отырды. Мына үйдің астына кірген жер үстінен шығады. Қазір бір бөлмеде отырмыз бала шағамызбен. Өзім төрт баланың анасымын. Келінше қақыған қыста үйіміз құлап қалама деп қорқады. Баспананың сапасы салынғаны расталған. Аудан әкімі Покровкаға арнай барып 2019 жылы бой көтерген бірнеше үйден олқылық тауыпты. Оның барлығын жауапсыз мердігер ретке келтіреді. Себебі 2 жылға кепілдік берілген. Міндетін орындамаса сот алдында жауап береді. Үй құламайды. Негізгі проблема қабырғада жарықтың пайда болуы мен тиісті терезелердің қойылмауында болып отыр. Іске жауапты тұлға жұқа терезені орнатып кеткен. Салдарынан баспана ішіне суық кіруде. Бұл олқылықтардың барлығын мердігер түзейді. Біз оған осындай талап қойып отырмыз. Тағы бір мәселе жылытқыш материал мен қасбет қабырғадан ажырап кеткен. Аталған шаруалардың барлығымен күн жылынған уақытта айналыса аламыз. Мақпал Тоқтанаеваны тыңдаған Құмар Ақсақалов кемшіліктерді мердігер түзейді, түзеуге жарамаса өзге баспана беру жайы қарастырылады деді. Енді бұны көктемде жылы кезінде
Бұны барлығын дұрыстаймыз. Кәдімгідей жақсылап ашып, ану, штукатуркасын ашып, көретін болып, жақсы ма? Шын мәнде, ану, шынде блоктары бұзылды ма? Сол шынде кәдімгідей конструктивы стеналарында трещиналар бар ма? Тек қана штукатурка даға демес. Тек қана штукатурка дағана болса, кәдімгіне ол жөнделі. Ал трещина, ану, не де, қабырғасында трещиналар болса, ол кәдімгідей басқа үйді сізге берілу керек. Бүгінде жергілікті билік мердігерлерден бір тұрғын үйді 7 миллион теңгеге сатып алады екен. Қоныс аударушылар осы қаражатқа өзіміз үй саламыз десе, оны қолдарына беруге болады, деді Құмар Ақсақалов. Қаржының 5,5 миллионы материалға, қалғаны жұмысшылардың жалақысына жұмсалмақ. Мұндай шаруа жүзеге асса, сапалы үйлер салынады. Тоқтанаевтар отбасындағы келесі мәселе жұмыспен қамтуға байланысты. Ерлі зайыптының әрқайсысы мемлекеттен 530 мың теңге көлемінде грант алған, бірақ ақша игеріліп жатқан жоқ. Себебі қыз жасауын тігетін келіншекте тойлардың өткізілмеуіне байланысты тапсырыс жоқ. Ал жолда ұсақ құлпынай өсіру үшін жылы жай орнатты. Алайда өткен жылы жемісті егіп үлгермеген. Облыс әкімі жерлесімізге әр істе қиындықтар болатын айта келе ерінбей еңбек етуге шақырды. Жасындар жұмыс істеу керек, солай емес пе? Енді көшкөсін. Мынау үйдінде мәселесі дұрысталар. Біраз азаматтар көшіп келіп жатыр. Мысалға 2016 жылдан бері 6 мыңнан аса азаматтар көшіп келді. Көшіп келді, жұмыс істеп жатыр. Осылай грант алып, жұмысқа орналасып, өзін сол кәсібін ашып, кейбіреулері мұғалімдері бар, врачтары бар. Онлайн қабылдауда болған екінші тұрғын Маржан Валиева кәсіпкер қоныс аударушыларға үй салады. Ол бұған дейін де облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың онлайн қабылдауында болып, негізсіз салынған салық жайлы айтқан еді. Сонда өңір жетекшісі 11-де баспана тұрғызылған Тайынша және Жамбыл аудандарының басшыларына мәселені реттеуді тапсырды. Проблема көп ұзамай шешкен. Кәсіпкер қазір мемлекетке бір тиын да қарыз емес. Екі ауданның әкіміне тапсырма беремін. Мінекей Маржан шырылдап жүр ғой. Екі жыл бойы кәдімгідей үй салғызып, азаматтарды тартып бұл жерге біздің облысымызға кәдімгідей біраз еңбек жасап жатыр. Сондықтан осындай қыздарға жақсылап көмек жасап тұрыңдар. Жеңіс Шерхан заманауи би түрлерін меңгерген күллі жастардың атынан жүгініп отыр. Өңірде брейкдансты жаны сүйетін жастар көп екен. Араларында болашағынан зор үміт күттіретін, әлемдік аренада ел намысын абыроймен қорғайтын қыз жігіттер де бар. Оларға қолдау қажет. Сол қазір брейкданс олимпиадалық спорт түрі. Солай ма? Аха, әлемнің ең мықты елдерінің қатарында кіреміз. Солтүстік қазақстан облысының бір спортшысы қазір өкінішке орай Мәскеуде, бірақ қазақстан республикасы азаматы болып болса да сол үлкен үміт күтіп жүрміз солтүстіктен. Алда олимпиада ойындары және одан өзге де түрлі деңгейдегі жарыстар бар. Жігіттер соларға қатысып, ел мерейін асқақтатпақ. Өңір жетекшісі облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасы басшысына қыз жігіттерге қолдау көрсетуді тапсырды. Проводите все документы в порядок. Құжаттардың барлығын ретке келтіріңіздер. Қажеттілік туындаса, қосымша ақша бөлеміз. Брейкданс жастар үшін қызықты спорт түрі деп білемін. Сөз соңында облыс әкімі спорттық би түрлерін сүйетін жастардың өнерін, бастамасын қос қолдап қолдайтынын және көрсетілетіндігін жеткізді. Алдағы сенбі күні газ баллоны жарылған жатақхана тұрғындарының бірқатары пәтерлеріне оралады. Қазір мұнда қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Қала әкімі Болат Жұмабеков нысанға барып журналистердің сауалдарына жауап берді. Қазір жатақханада 6 құрылыс және 6 коммуналды компания жұмыс істеп жатыр. Бүгінге дейін су жылу жүйесі қалпына келтірілді. Үстіңгі қабаттардың және үйдің екінші бөлігінің тұрғындары 1-2 күннен кейін пәтерлеріне орала алады. Стадия деген компания толықтай зерттеп, сараптамасымен салыстырсақ, бұл ғимарат ары қарай қолдануға бүкіл мүмкіншілігі бар. Бірақ енді әрине мынау бірінші этажда жаңа кафе болған жерінде құрылыс жағынан жұмыстар өткізілгесін, тіпті ары қарай мынау екінші, үшінші этажда да қай уақытта белгілеп, қай уақытта кіретін нақты белгілеп. Қалған жағына сенбі күні жоспар бойынша тұрғындар кіріп алуға мүмкіншіліктері бар. Оның ең бастысы жылуы бар, әйнектерін толықтай қойдық.
бүкіл есіктерін бәрін орна келтірді. Қазір үйдің терезелері қойылып, бөлмелердің есіктері жаңа артылып жатыр. Жарылыстан екінші қабат ең көп зақымданған. Мұндағы қалпына келтіру жұмыстары ұзаққа созылмақ. Төтенше жағдайдың салдарынан жоюмен бірнеше компания айналысады. Солардың бірі зардап шеккендерге төленетін жәрдемақыны анықтайды. Төлемдер әрине бюджеттің тарапынан белгіленген арыздар кәрі түсіп отыр. Оны ең біріншін әрине анықтау жұмыстары өткізіп отыр. Ана бірінші айтқандай тізім бойынша қазір бәрі қарастырып, 300 мыңның маңайында төлем болады. Ал кейбірлер, мысалы, бюджетті лекпегендер, деп осы бюджеттің заңға сәйкес келмейтіндер, оларға төлем жатпайтындарға, оларына фонд арқылы жиналған қаражат бойынша бәріне көмек жасалады. Жатақханадағы жарылыстан зардап шеккен 15 адам ауруханаға түскен болатын. Дәрігерлердің қарауынан кейін оның 6-ауы амбулаторлы емдеуге жіберілді. Қазіргі таңда ауруханада әлі күнге дейін 8 зардап шегуші жатыр. Оның 2-і реанимацияда, 1 ер адам облыстық көпбейінді ауруханада, қыз бала қалалық көпбейінді ауруханада жатыр. Жағдайы аса ауыр деп бағалануда. Жасанды өкпені желдету аппаратына қосылған, дәрігерлер қандай да бір болжам жасауға ерте дейді. Қалған ада жарақат алушылар бойынша айтатын болсақ, ертеңгі күні 10 жастағы бала облыстық ауруханада жатқан үйіне жіберілуге дайындалып жатыр. Егер де жағдайы жақсы болса, қалдамалар нәтижесі жақсы болып келетін болса, ертең үйіне жіберілетін болады. Болат Жұмабековтың айтуынша, қайғылы оқиғадан кейін көп қабатты үйлердің бірінші қабатында орналасқан дәмханалар мен мейрамханалар мораторийге қарамастан өрт қауіпсіздігі талаптарына тексеріледі. Әсел Оразбаева, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Өткен жексенбі күні Интернационал көшесі 21 мекен жайындағы көпқабатты үйде болған жарылыс салдарынан 200-ден астам тұрғын зардап шекті. Олардың көбінің үйлері зақымдалмаса да, қазіргі уақытта жалдамалы пәтерде тұруға мәжбүр. Жерлестерге өңірдің қайырымды жандары қолдарынан келгенше көмектерін беріп жатыр. Кәсіподақ ұйымының мүшелері де игі шарадан сырт қалмады. Жарылыстан зардап шеккендердің бірі Гүлнара Дедова. Ол тұрғын үйдің 5-ші қабатында тұрған. Абырой болғанда баспанасына аса қатты зақым келмепті. Алайда жарылыс болған күні ол кішкентай баласымен бірге үйінде болған екен. Қызыл жалынды көрген бойда бірден далаға жүгірдік дейді ол. Қазіргі уақытта екі баласымен бірге туыстарының үйін паналауда. Гүлнара Петропавлдағы балабақшалардың бірінде жұмыс істейді. Білім саласының кәсіподақ ұйымы әріптестерін қиын жағдайда жалғыз қалдырмай, бүгін ақшалай көмек көрсетті. Воскресенье было же, мы пошли на рынок. Сенбі демалыс күні болғандықтан күшілімен бірге базарға барып, енді ғана үйге келіп едік. Бір уақытта қатты дыбыс шықты. Терезеден қарасам, тұрғындар айғайлап жатыр екен. Біздің тұрғын үйде жарылыс болған түсініп, баламен құжаттарымды алып, бірден далаға шықтым. Өзім сол тұрғын үйдің басқарушысымын. Бірден тұрғындарды сабырға шақырып, үлкен кісілерге көмектесе бастадық. Мамандар да жедел көмекке келді. Алғысым шексіз. Жарылыс болған көпқабатты тұрғын үйде денсаулық сақтау саласының 3 қызметкері, білім берудің 1 және облыстық архивтің 1 қызметкері. Сонымен қатар өңір зауыттарының жұмысшылары тұрған. Олардың барлығы кәсіподақ ұйымының мүшесі. Қалалық нөмір 1-ші емханасының 3 қызметкеріне де сенім денсаулық сақтау басқармасының кәсіподақ ұйымы 100 мың теңге көлемінде ақшалай көмек көрсетті. Газ баллоны жарылған үйде қазір қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Біздің қызметкерлер жалдамалы пәтерде тұруға мәжбүр. Осындай қиын жағдайда сенім ұйымы да емхана ұжымы да ақшалай көмек көрсеттік. Әрқайсысының шотына қаражат аудардық. Сенбі күні зардап шеккендердің бірі Қайыржан Құдарова. Ол тұрғын үйдің 2-ші қабатында тұрған. Жарылыстан баспанасына қатты зақым келіпті. Өрттен үйінен шыға алмаған ол терезеден даладағы адамдардан көмек сұраған. Абырой болғанда денсаулығына еш зиян келмеген. Қайыржан Құдарова облыстық архив қызметкері. Қазіргі уақытта Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің жатақханасында тұрып жатыр. 21 числа в городе Петропавловск на улице Интернациональной случилось ЧП. 21 ақпан күні Петропавлда болған жарылыстан бірқатар тұрғын зардап шекті. Көбінің үйлері еш зақымданбаса да, ол жерде қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатқандықтан, барлығы жалдамалы пәтер мен жатақханаларда тұруға мәжбүр. Осындай қиын кезеңде кәсіподақ ұйымы құр қол отырмай әріптестерімізге барынша көмек көрсетіп жатырмыз. Айта кетсек, көпқабатты тұрғын үйде 200-ден астам адам тұрған. Зардап шеккендерге әкімдік тарапынан ақшалай көмек көрсетілетін болады. Жансая Қайыпова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. 2020 жылы облыс соттары 29 мыңнан астам сот отырысын өткізді. Оның ішінде 20 мыңнан астам сот процесі онлайн форматта болған. Сондай-ақ өткен жылы 7 аудандық сотта қосымша фронт офистер ашылған. Бүгін өңірлік коммуникациялар қызметі брифингінде облыстық сот алқасының төрағалары 2020 жылы осы салада атқарылған істерді қорытындылады.
Облыс соттарына 2020 жылы 1114 қылмыстық іс келіп түскен, бұл өткен жылмен салыстырғанда 6%-ке көп. Ауыр қылмыстардың саны 55,9%-ға өссе, ауырлығы орташа санатқа жататын қылмыстық құқық бұзушылықтар саны 55,9%-ға қысқарған. Қылмыстық істердің ең көбі 391 іс Петропавл қалалық сотында қаралды. Мүлік ұрлау фактілері бойынша істердің саны айтарлықтай өскен. Сот үкімі шығарылған істердің саны 2019 жылмен салыстырғанда 13,1%-ке артқан. 928 адамға қатысты айыптау үкімі шығарылды. 11 адам ақталып шықты. Жаза тағайындау мәселелеріне қатысты айта кетсек, 2020 жылы өңірде бас бостандығынан айырылған сотталушылардың саны өткен жылмен салыстырғанда 4,5%-ға артты. Айта кету керек, азаматтық және әкімшілік істердің төмендеуі байқалады. 2020 жылы облыстық соттарда 19,000-нан астам өндіріс материалы қаралды. Апелляциялық шағымдарға сәйкес 285 іс қайта қаралды. 1200-ден астам іс азаматтық процесс барысында тараптардың татуласуымен аяқталды. За отчетный период отменам изменениям вышестоящими инстанциями подверглось 147 решений судов первой инстанции. Есептік кесеңде 147 сот шешімі қайта қаралып және мүлдем тоқтатылды. Оған бірінші сатыдағы сот қорытындыларының істің мән-жайларына сәйкес келмеуі, іс үшін маңызы бар мән-жайлар дұрыс анықталмағаны, материалдық немесе іс жүргізу құқығының нормаларын бұзу немесе дұрыс қолданбау себеп. Айта кету керек, өткен жылы карантиндік шараларға байланысты әрбір үшінші қылмыстық іс электронды форматта келіп түскен. Олардың шамамен 70%-ы онлайн режимде қаралды. Жанбота Исайқызы, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. Облыс фермерлеріне көктемгі егіс науқаны үшін сатып алатын тұқымдарына мемлекеттен 1,5 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Бұл диқандарға субсидия ретінде берілмек. Өсімдік шаруашылығымен айналысатын шаруа қожалықтары тұқымға жұмсалған ақшасының 70%-ын қайтара алады. Ол үшін серіктестік өкілдері қолдау арнайы жүйесі арқылы облыстық ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасына өтінім берулері қажет. Ал элиталы тұқым егетін шаруалардың егістік жерінің аумағына қарай шығынның 15%-ы қайтарылады. Бұл өңір аграрийлеріне мемлекет тарапынан көрсетіліп отырған үлкен қолдау. Айта кеткен жөн, өтінімдер 90 айына дейін қабылданады. Бұл дегеніміз егінін егіп, оны жинап алған соң да диқандар шығындарын есептеп, алқаптарының аумағына қарай өтінімдер бере алады. Бізде қолдау субсидиялау ақпараттық жүйесі бар. Сол қолдау ақпараттық жүйесі қазір автоматтандырылған. Барлық ауыл шаруашылық тауар өндірушілері өздерінің жерлерін цифрландырып, сонда енгізілген. Сол арқылы өтінімдер береді бізге. Олар өз шаруашылықтарында отырып, интернет жүйесі арқылы қолдау ақпараттандыру субсидиялау жүйесі арқылы береді. Бүгінгі күні өтінім берілді. Жалпы құны 36 миллионға түсті. Өткен тәулікте облыстың 30 тұрғыны коронавирус жұқтырды. Оның 21-інде ауру белгілері болған. Өткен тәулікте ПТР әдісімен 1092 зерттеу жүргізілді. Жалпы пандемия басталғалы облыс бойынша КВИ-ға 272408 зерттеу жасалды. Оң нәтижелер пайызының жалпы санының 4,5%-ын құрайды. Қазір өңірдегі инфекциялық стационарлар 23%-ға толы. Солтүстік Қазақстан облысында есірткі саудасымен айналысқан 6 интернет дүкенінің қызметі тоқтатылды. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл тақырыбы полиция департаментінің кезекті онлайн брифингінде талқыланды. Полиция департаментінде ұйымдастырылған онлайн брифинг Facebook және Instagram әлеуметтік желілерінің ресми парақшаларында тікелей эфирде жүргізілді. Оның барысында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының бастығы Жандос Басыбаев пен бөлімшенің жедел уәкілі Сұлтанғазы Біләлов есірткіге қатысты шаһар тұрғындарының түрлі сауалдарына жауап берді. Жандос Басыбаевтың мәліметінше былтыр өңірде 195 есірткі қылмысы, оның ішінде есірткі және психобелсенді заттарды өткізудің 49 факт анықталыпты. Из незаконного оборота изъято более... Заңсыз айналымнан 468 елден астам түрлі есірткі алынды. Жуырда есірткі таратумен айналысқан 6 интернет дүкенінің қызметін тоқтаттық. Облыста алғаш рет интернетте синтетикалық есірткілерді жарнамалаған адам қылмыстық жауапкершілікке тартылып, 4 жылға бас бостандығынан айырылды.
Жыл басынан полицейлер есірткі қылмыстың 36 фактісін анықтаған. Брифинг барысында тәртіп сақшылар ата-аналарға балалардың қауіпсіздігіне ерекше назар аударуды сұрады. Себебі пандемия басталғалы сабақтар қашықтан жүргізіледі. Тиісінше жеткіншектер интернетте көп уақыт өткізе бастаған. Баланың қандай әлеуметтік желіде тіркелгенін және достарының есімдерін білу өте маңызды. Если вы на эти вещи не будете обращать внимание, егер сіздер оған осы бастан назар аудармасаңыздар, оның соңы қайғылы аяқталуы мүмкін. Себебі бүгінде есірткіге дені жастар мен жас өспірімдер қызығушылық білдіреді. Тікелей эфир бір сағатқа созылды. Нұрбол Балғабеков, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Петропавл тұрғыны Ольга Щербинина балалар үйінің тәрбиеленушісі. Мектепте сан түрлі үйірмелердің арасынан қол өнерді таңдап, бүгінде қол өнер шеберіне айналған. Келінше хоббиді табыс көзіне айналдыра білді. Оның саусағынан өнер тамған шебер бисермен түрлі картиналарды кестелеп, киім-кешек ойыншықтар тігеді. Одна маска состоит из четырех таких деталек. Сейчас мы их будем сшивать. Қала тұрғына Ольга Щербининаның негізгі жұмысы мүмкіндігі шектеулі жандарға күтім көрсету. Ал бос уақытында өзінің сүйікті ісі қолөнермен айналысады. Түрлі эскиздерді ғаламтордан алып, өзіне лайықта бұйымдар жасайды. Бүкіл әлемді шарпыған індетке байланысты елде жарияланған төтенше жағдай кезінде Ольга маска тігуді қолға алды. Бүгінгі күнге дейін ол 100-ден аса масканы көршілеріне, жақындарына таратқан. Это все-таки ХБР. Которая, через которую можно легко дышать. Маска өте оңай әрі тез тігіледі. Кем дегенде 15 минут уақыт талады. Матады көп қажет емес. Материалдарды қала дүкендерінен сатып алам. Көбіне адамдар масканың табиғи мақтадан болғанын қалайды. Өйткені бұл мата берік зиянсыз болып келеді. Бүгінгі таңда маска өміріміздің ажырамас бөлігіне айналды. Тапсырыс берушілер оның өзгешелігіне, әдемілігіне назар аударады. Сондықтан мен маскаларды үнемі тастармен безендірем. Сондай-ақ келіншек бисермен тоқуды жақсы көреді. Бұл спин айналысудан ләззат аламын дейді. Түрлі түсті моншақтардан картиналарды арнайы тапсырыспен жасайды екен. Она действительно оказалась кропотливой. Менің қолымдағы бұл туынды Алланың үй мешіт моншақтарымен безендірілген. Мыңнан аса моншақ қолданылып, алтай уақытымды жұмсадым. Бірақ жарты жыл көзді ашып жұмғанша білімбей өтіп кетті. Сүйікті ісім үшін тек бағалы моншақтар мен материалдарды қолдануды жөн көремін. Шебердің топтамасында көздің жауын алатын басқа да дүниелер жетерлік. Ольга қайырымдылық іспен де айналысады. Киім-кешек жинап, мұқтаж адамдарға тегін таратады. Ал қалған киімдерден түрлі ойыншықтар тігеді. Тоқу өнерін де жақсы меңгеріпті. Ол ыдыс-аяқ пен түрлі бұйымдардың астына қойылатын орамалдар тоқиды. Болашақта өзінің шеберханасын ашуды армандайды. Жанбота Естайқызы, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Биыл кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 32 жыл толады. Осыған орай облыс орталығында ерлер және әйелдер арасында кикбоксингтан солтүстік кубогы турнирі өтіп жатыр. Дүбірлі додаға еліміздің түкпір-түкпірінен 100-ден астам спортшы қатысуға келген. Олар жарыс барысында фул контакт, каадин және лоу-кинг түрлері бойынша мықтыны анықтайды. Алғашқы болып шаршаланға 60 келі салмақ дәрежесінде петропавлдық Аслан Асылбеков пен павлодарлық Әділ Айтымов шықты. Фул контакт сынында тек белден жоғары соққы жасауға болады. Бірінші раундтан бастап жерлес кикбоксшы басымдық танытып, қарсыласын 2-1 есебімен жеңіп келесі айналымға өтті. Жалпы әр кездесуде 3 раунд бар, әр қайсысына 2 минуттан беріледі. Я уже кикбоксом занимаюсь около 8 лет. Мен кикбокспен 8 жыл қатарынан шұғылданып келемін. Осы уақыт ішінде көптеген ірі жарыстарға қатысып, жеңімпаз атандым. Биылғы сайысқа да мықтап дайындалдым. Бүгін Павлодар қаласының спортшысымен күш сынастым. Онымен бұған дейін кездеспеген едім. Жалпы қарсыласым жаман емес. Бұл жолы менің жолым болды. Болашақта әлем чемпионатында ел намысын қорғап, биіктен көрінгім келеді. Ол үшін бар күш-жігерімді саламын. Бұл дода 2000 жылдан бері үздіксіз өткізіліп келеді. Жыл сайын спортшылар саны артпаса кемір емес. Биыл оған қатысуға еліміздің әр аймағынан 100-ден астам кикбоксшы ниет білдіріпті. Айта кетейік, дүбірлі дода эпидемиологиялық ахуалға байланысты жанкүйерсіз өтуде. Вторые номера здесь находятся. Бұл жарысқа тек мықты деген спортшылар жиылған. Арасында осал кикбоксшы жоқ. Барлығы да жақсы дайындықпен келген. Сайыстың қорытынсы бойынша үздіктер қатарынан көрінген спортшылар ел чемпионатына жолдама алады. Ол наурыз айының соңында Семей қаласында өтпек. Биыл кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 32 жыл толды. Ауған соғысы ардагерлерінің ерліктері ешқашан ұмытылған емес. Бүгін олар
олар дәстүрлі доданың құрметті қонағы болып отыр. Солардың қатарында Марат Әлжанов та бар. Ол 1984-1986 жылдары шетелде әскери борышын өтепті. Бүгінгі күні өңірімізде 600-ге жоқ ауған соғысының ардагері қалды. Бізді ұмытпай осынай ауқымды жарысты өткізіп жатқан ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін. Ең бастысы еліміз аман болып, жұртымыз тыныш болсын. Барлық қатысушыларға тек қана сәттілік тілеймін. Жарысқа ерлермен қатар әйелдер де қатысып жатыр. Тартысты турнирдің жеңімпаздары жексенбі күні анықталады. Үздіктер қатарынан көрінгендерге бағалы сыйлықтар бар. Индира Ахатқызы, Нұрбол Балғабеков, Анатолий Биланок, жаңалықтар қызметі. Петропавлда жүзу спортынан жарыс өтіп жатыр. Оған облыс бойынша 200-ден астам қол-қыз қатысып бақтарын сынайды. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған турнир барысында наурыз айында өтетін республикалық чемпионатқа спортшылар іріктелмек. Бүгінімізде жүзу спорты жыл санап қарқынды дамып келетіне бүгінгі жарыс соның айқын дәлелі. Өйткені бұл сайысқа 200-ден астам қол-қыз қатысуда. Жалпы бұл тода наурыздың 14 күні Шымкент қаласында өтетін республикалық чемпионатқа іріктеу болып табылады. Сондықтан бүгінгі қатысушылардың арасынан тек 5 ұл және 5 қыз ғана сараланып алынбақ. Мықтысың ба, дәлелді де Шымкентке наурыз айында өтетін республикалық чемпионатқа аттан. Сондықтан жас спортшылар бүгін барын салып күш қайратын аямауда. 8 жастағы Ярослав Егоров қайсар мінез танытып, қатарластарын басып озуға тырысып бақты. Арманы олимпиада чемпионы атанып, көк туды көтеру. Я очень волновался. Жасырмаймын, өте қобалжып тұрмын. Суға сүңгіген кезде бойымды үрей басты. Мәреге ең соңғы болып келсем қайтемін деп қатты қорықтым. Өйткені мен бұл жарысқа біраз уақыт дайындалдым. Менің атанам жетістігімді көргілері келеді. Сондықтан барымды саламын. Спорттың бұл түрін өз еркіммен таңдадым. Ал Санжар Сәрсенбаев жүзу спортына 11 жасында келген. Қазір 14-тегі жасөспірім республикалық сайысқа жолдамалатынына нық сенімді. 50 метр тұрдым. 50 метрге жүздім. Көрсеткішім жаман емес. Дегенмен қанағаттанған жоқпын. Мен бұдан да жақсы көрсеткіштерге қол жеткізе аламын. Сондықтан келесі айналымда қолымнан не келетінін көрсетуге тырысамын. Бұл жерде ең бастысы өз-өзіңе деген сенім болса жеткілікті. Жарысқа 8 жастан 21 жасқа дейінгі спортшылар қатысты. Олар кроль, яғни еркін жүзу әдісімен жас айырмашылықтарына қарай 50 метр қашықтыққа жүзді. Бұл жолғы сайыс Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. За эти годы наша страна совершила. Тәуелсіздік алғалы біздің елде көптеген оң өзгерістер болды. Соның ішінде спорт саласын ерекше атап өтуге болады. Жүзу спортына да соңғы жылдары ерекше көңіл бөлініп отыр. Атап айтсақ, осыдан бірнеше жыл бұрын мектебіміз толықтай күрделі жөндеуден өтті. Соның арқасында бүгін жоғары деңгейде жарыс ұйымдастырып отырмыз. Ендігі мәселе спортшыларымыз ел чемпионатынан жүлделі оралса екен. Сонда еңбегіміз ақталмақ. Дельфин олимпиадалық резервтегі балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде 380 жасөспірім жүзу спортының қыр-сырын меңгеріп жүр. Айта кеткен жөн, жарыс 2 күнге шақталған. Нұрсұлтан Тілектесов, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айтар хабарымыз осы. Алда орай болжамы жақындарыңызға жанашыр болыңыздар.